Майатас, брада, майатас! Бадамдыр, бадамдыр, бадам екі! Бадам! Сәлеметсіз бе, ағай? Жүрет! Майатасқа таксері қай жерден жүреді? Дәл осы жерден жүреді ғой. Отырса тегін апарды. Номерің десең бол. Жоқ аға, шынымен сауалға барасыз ба? Асығыс едім мен. Ой, сауалға барамын. Қайдан келдің? Қай қаладан келесің? Қаладан келдім мен осы ауылға. Ой, мен де қаланың жігітімін қарсаңшы. Жүрсеңші, отырып музыканы қойып беремін, әңгіме айтып барып екеуміз жолда шай ішейік, тоқтап былай олай. Әзілдемеңізші ағай. Ой, әзілдеп жатқан жоқпын. Оқуға келесің ба? Тоқтаңызшы ағай. Ағай. Қарындас, бадам бірге бармайсың ба? Бадам бірге. Ой. Не қыласың ол автобус, отсай таксиге. Зор қыз екен, айылып қалдым. Машина қыз екен. Апаттамадыңыз ба? Мінбей жатыр ғой. Кешіріңіз, осы ауылдың медпунгі қай жерде екенін білесіз бе? Медпунг па? Анау үшінші көшені көріп тұрсыз ба? Иә. Содан оңға бұрылғанда үшінші үй. Рахмет. Есіміңіз кім? Айару. Айару? Менің есім Марсел. Осы аудандағы депутаттың баласымын. Марсел десеңіз бәрі таниды мені. Жақсы. Шығарып салайын ба? Жоқ, керек жоқ. Ой, Райхан, жаңалық қой құрсын. Таң азанмен жұмысқа келетін болыпсың ғой. Ля, күлпаш, ауылға жаңадан бір медбике келатыр ғой. Қойшы. Иә. Ана қаладан ауылға келіп істейтін бірдеңе бар еді ғой. Бар еді ғой емес, бар ғой. Дипломмен ауылға деген бағдарлама. Ойбай, Райхан, ол бағдарламамен келген адамдардың бүткіл жағдайын жасайды. Қойш. Жұмыс береді, үй береді, ақша береді дейді іші. Қалаға барып бір-екі жыл жүріп диплом құшақтап қайтамыз ау деймін ауылға қайтадан. Медпунктке кім болып келеді екен? Түү, не болды? Қорқып отырсың ба не? Таң сарғыл алған орнымды алып қояды деп қорқып отырсың ба? Қойшы сен де. Әзіл, әзіл. Адам өз көңіл күйі болмайды. Жарайды, әзіл ғой құрсын. Білеміз, дипломың бар, сатып алсаң да бар ғой. Бір ауылға бір медбике жетпей ме айтшы? Расей, білмеймін. Түү, тақияларына тарғи батырмыз осылардың. Сен дипломың ескіріп қалған шығар мүмкін. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Сәлем, есімім Айару. Дипломмен қаладан ауылға медбике болып келдім. Қош келдің, Айару, қош келдің. Жақсы жеттің ба? Мынау Райхан. Осы ауылдың медбикесі. Фельдшер. Менің есімім Күлпаш. Райханның бастығымын. Қалай, жақсы жеттің ба, аман есен? Құтты болсын, жұмысың құтты болсын. Әкім үй берген шығар, ә? Жоқ, әлі тоқтамадым осы қаладан ауылға қатынап жасайтын болдым. Ойбай ау, бүткіл тапқан айлығың бәрі жол күреге кетеді ғой сосын. Иә. Осы ауылдан арендаға бір кішкене табуға болады ғой. Қаладағыдай қымбат емес, арзан табуға болады ғой. Дұрыс болар еді сол. Тауып берем бе? Болды, өзім қатырам, уайымдама. Шырдан ғой қатынап жүрем ақ көрсін. Иә. Апа? А? Айтпақшы, мен сізге бір қызық айтайын. Ой, бай, апа. Ол не? Ауылға жаңадан медбике келіпті. А? Бір әдемі бір. Неден келген ау деймін жаңа дипломмен ауылға деп жіберген адам. Түр десең түрі бар. Бәрі бар оға ана қызда. Жататын жері жоқ екен. Сол үйге әкеліп.
не тындырып жүрмін. Қалайсың дейсің дей? Ай дейсен, айтпақшы ақшың бар ма? Бере тұршы, керек болып тұр. Кейін пенсиядан берем ғой саған. Баба, апа, пригол ұставатсыз ба? Көріп тұрсыз ғой, таққан-таққанда яна үйдің ремонтына сабадым ғой ақшым бәрін. Жыланбай берсе, бар шығар. Жоқ қой, неге тыныш қой? Тыныш, тыныш. Ана құрбым Сәлима кемпір сұрап еді. Келін түсіріп жатыр екен. Енді келін біз үшін түсірген жоқ шығар. Рахат нетін, біз емес өздері көреді. Енді там сабадым ғой. Қақты берем мен. Мен үшін түсірдім. Каталог қайда? Каталогты естімедің бе? Сұранған жоқ па сені? Не болды? Сені сұрап не қылады сен? Неге қалаға кеткен жаңа? Білмеймін, не үшін кеткен айтқан жоқ. Қалаға кетті? Қалаға кеткен десе? Е, бұлар сұранбай жүре беретін болған ба? Әй дейтін, әже жоқ, қой дейтін, қожа жоқ. Кет, қазір кесе. Айтшы, мен бақшада боламын, шақыршы. Бол, пожалуйста. С удовольствием айтам. О, қарындас. Қайдан келдіңіз? Девушка. Мә, ауылға жаңадан қыз келген бе? Нағыз сұрашын табу керек қой нағыз. Кімнің үйіне келді екен? Айтып отырмын ғой, ана да бар ғой, бәрі бар ғой енді. Тұр десең тұр, сөз десең сөз. Маржан сөздер теріп тұрғанша, бірақ сол жататын жер болмай тұр екен да. Оның үстіне басы бос екен. Ай, дұрыс айтасың. Ақшасынан бөлек біздің үйде тұрса, өз медбике болса, оның көмегі көп тиеді бізге. Дұрыс, апа, дұрыс айтып отырсыз. Бірақ қайсы бөлмені береміз оған? Құдай ана Сайғыраштың бөлмесі бос тұр ғой бекерге, шаң басып. Ай, ай. Тазалап, жуып, шайып, айнадай қылып қойып, сол жерге жатқыза береміз. Келсін, кел, тұра берсін, шақыр. Болды, апа. Шақыр. Лай, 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 лай. Апа, қарасай, мына көлік жараса ма? Жарасып тұр, жарасып тұр, иә. Қалаға қалай барып келдің, ә, каталог? Қандай қала? Қандай? Күшті жарасаны қарасай. Қалаға сұранбай кете беретін боласың ба менен? А? Қандай қала дейсің? Жоқ, мақта болып кеттің ба? Или мен әсіреп қалдым ба? А? Бұл әшін киіп отырмын ғой. Әшін киіп, не мен әшін енді кетейін деп отырсың ба жоқ? Ешқайда бармадым. Қайда бардың енді? Ешқайда бармасаң. Қасыммен бардым ба? Каталог қасыммен кеттің ба? Не қылдың? А, қасыммен бардың ғой шо? А? Е, мен шек көретін білесің ғой қасымды. Дүйсенмен қалаға дүйсенмін. Бара сұранып кетсең жібереміз ғой. Е, оқушының өз мұғалімнен сұранып кетсе. Абай далаға шығып білесің жібереді ғой. Дұрыс па, апа, айтсаңызшы. Мынаң дұрыс па? Қалаға барып. Е, дұрыс қой, сұранып кетпейсің бе енді? Сұранып кетпейсің ба? Апа, мен қалаға барған жоқпын ғой мен, апа. Оқушы да мұғалімнен сұранып кетеді ғой. Апай далаға шығып білесің деп. Ой, каталог. Осы каталог пен дүйсеннің ұрысқанына шүбірім. Күлкім келеді ғой, күлкім. Осы каталогқа қанша айтамын? Бірінші Құдай қаласа, одан кейін күйеуім қаласа деп сөйле деп. Өз білгенін істеп, осы бірдеңелерді істейді де, өйстіп күлкіге қалып жүреді. Қойын барады, мен достастырайын. Әлде де болса. Міне, мынау ауылдағы полный емделу керек адамдардың тізімі осы. Бірінші жұмыс осы кісілермен жақсылап танысып алу керек. Иә, сөйту керек. Алло? А, иә, жұмыстамын ғой. Ой, қашан келді? А, қазір хабарласам. Не ғой, аяру? Мынан ертең бастасақ қайтеді, а? Үйге төркіндерім келіп қапты да, бармасам ұят, барсам сенен де ұят, иә? Бара беріңіз. Мына қағаздарды маған тастап кете салыңыз. Мен мынау адрес бойынша тапқанымша, қалған ерте сізбен бірге отырып жұмыс жасаймын. Істей бересің бе өзің? Жарайды. Рахмет саған ше. Не уайымдама, ертеңге өзің бәрін істеп тастаймын, көмектесемін ғой. Рахмет үлкен. Жарайды. Ой-ой, әлі ренжіп отырсың ба не маған? Әй, каталог.
Ойнадым ғой жай. Немене ренжіп отырсың маған? Қойшы. Өзім Дүйсеннен кешеден бері зорға деңге сұрансам, жібермей қой. Ой, Дүйсеннің ерінде. Ертең өзіміз екеуміз бірге барамыз базарға. Апамнан рұқсат алсақ болды ғой. Білесің, апам печаты болса, Дүйсеннің печаты ойнамай қалады ғой. Бірден күшін жоғалтады ғой. Шынмен ба? Я, ойнама, бірге барамыз. Ай, ана кешегі Медбике қыз бүгін бізге келеді. 10 күнде біз үйде жататын болды. Естідім ғой? Иә. Нақонай қайда? Туғана сандықты көтерсінші дегім келіп еді. Ол айтпақшы жаңа Самат пен Жәмиланың жеке водителі болып апты ғой. Жәмиланың артына отырғызып алған, қасымнан мыңмен еді. Тоқта деп қолда көтеріп атырмын, айқайлап жан даусымен айқайладым ше. Вообще қараған жоқ. Ай, сол Нақонайдың астынан машина бітсе екеумізді менсінбей кетеді ғой. А, онда Самат ішіп алған шығар, иә? Сөйткен болу керек. Самат іші біздің Нақонай адам болып қалады ғой, рульге отырып, машина айдады. Аяру келді, ай! Саламатсыздар ма? Келді, өткеп қалды. Иә, қош келдің, қош келдің. Жаным сол. Мынау біздің каталог. Менің әрі абысыным, әрі досым, әрі құрбым. Мына Аяру. Медбике қыз осы. Баш қыз ба? Иә, иә. Жүр үйге кір, жүр үйге кір. Кім бар мен жас кезім, иә? Ей, қайда барасың? Мен қазір тіркеу бөліміне барып қайтайын, жарайды ма? Жарайды, мен онда мыналарды реттей берейін. Еркіндер, намысың бәрін алып кел. Кетіңдерші бәрін. Оның бәрі арқадағы точкалардан ғой, апа. Сәл жоғары, жоғары. О, сол жер. Ой, апа, мұн точкалардың бәрі үтір көп көткен шығар осың кетейін. Апамның точкасын табу қиын. Любой время айнып кетеді ол. Сәл жоғары. Үшін алып қапты ғой, апа. Бір екі күн жасаса, бәрі жақсы болып кетесіз, апа. Ай, рахатай. Қыздарыңызды алып атсаңыз, үйге қойып қойыңыз керек болады. Маған да сүттеш болсаң, Аяру. Ода да бар шығар, тұз. Иә. Қап қапым мен. Аралыске тұз бар менде. Әй, өлтіресің бұзауды. Біреудің бұзауын. Осы үйдің бұзауын бір күні біздің қазаннан көрем ау. А, жоңшыға мен басып таңғы мен. Онда сәл күтейік өзсің кішкене. О, масса ешті ағасындар ма еге? Иә. Сағат үшке жазып қойш, мен бір сеанс қабылайын. Ойы, бой. Ой, бой. Мен саған өзім істіп тұрым. Сіздің күйеуіңіз бар? Иә. Каталогтың күйеуі Дүйсен деген менің қайным, апамның екінші баласы. Дүйсен. Аяру. Бір жерден көрген сияқтымын. Ой, біздің Дүйсенді ма? Иә. Ай, бірақ біздің Дүйсеннің жүрмейтін жері жоқ. Ауылда мақал да бар даже. Дүйсен мен биттің жүрмейтін жері жоқ деген. Естімедің ба? Есіңізге түспей отырмын ба, аға? Автобус жасадашы, сізге мінбей. Автобусқа мініп кеткен қызмын ғой. Ойбай. Сен немене біздің Дүйсеннің таксиіне мінбей автобусқа мініп жүрсің? Иә. Сен білесің ба біздің Дүйсен? Ауылдағы номер 1 таксист қой. Иә. Ол кезде ауылға бірінші келуім ғой. Сол кезде автобусқа мінгім келген, енді ағамды көрсем, сразу бак мініп аламын. Сейт. Мініп ал сөйтіп. Егер ақша сұрасам, маған айт. Түсіндің бе Дүйсен? Бұл қыз біздің ауылға жаңадан келген Медбике. Бүгіннен бастап осы үйде тұрады. Себебі менің қызым. Сенің де қарындасың болады енді. Үйден байын сәшіп отырсыр ма? Бұл тапа сіз айтсаңыз, сұрағырсыз. Болды.
болды. Арасында массаж істеп тұрсақ болды да әйтеуір. Ой, бой. Берсан, өзім істеп жатырмын ғой, немен істеген ұнамай жатыр болса. Жоқ, енді күнде манты жей бермейсің ғой. Арасында бей сорпа ішіп тұрсаң. Сорпа істеп берейін ба? Айтаң істеп беремін ғой. Сорпа ма? Иә. Ой. Атам түсінді ғой. Қойғыш. Ой, қатан. Мант істейін ба? Ой, іштеңе істеме қой. Ештеңе істеп берме, жынсыма нең бар, манты басқа тамаққа үйретпе. Манты дейді. Сен бермешел бере бер, бере бер. Иә. Не болды? Жаңа қызық болды. Ана Саматтың машинасымен таксовай деп кел. Айтсай нақынай. Не болды? Айтпақшы, Аяру. Мына біздің үйдің кенжесі, Нақонай, мына апамыздың ең сүт кенжесі. Біз танысып алғанбыз. Қой, қашан танысып үлгердіңдер ей? Нақонай, молодец, бәле-бәле, айтпайсың, не? Бәле-бәле-бәле. Есімі Марсел. Ой, бе, кімнің? Сен ма Марсел? Депутаттың баласы. Кім? Ой, бой. Ауданлық депутаттың баласы екен. Білмеппіз ғой қосын. Пампан айтшы, ана бізге ақша беріп көмектессін. Халыққа. Қой, мен басқа да жұмыстарым бар. Күйдір күйдір. О, сіздің балдарыңыздың стилі сондай ау деймін, қызбен танысарда. Біреуі сапқоз директордың баласы, біреуі депутаттың баласы, кілең әйтеуір бастықтың баласы. Ой, апа, бәрімізді сүйтіп келгенбіз, Аяру. Кезінде менде бар емес па, я? Білесің ба? Мына сапқоз директорының баласына үйленгем. Ой, бұл директор қайнатам жоқ екен деп кетіп қалмады ма төркініңіз сол жерден сразу? Қайдан білейік? Атамызды қайтадан орнына келетін шығар деп ойладық қой. Әй, біздің шал деген ол таза махаббатқа адал еді ғой. Түкші. Мен тұрмысқа шыққан күні ертеңіне сені жалғыз қалдырмаймын деп жұмыстан шығып кеткен. Сол күйі жұмыс істеген жоқ десеңші. Сол күйі істемеді ғой. Не деген махаббатсыз дедік. Иә, сондай еді ғой. Ашықпен сен білініп қалған жоқ па? Ой, бұны білініп көрініп тұр ғой. Нақонайға бәрібір ғой, жүре берсінші. Жүрмарайды ажыманы жасап, дәуленің бөлшеді ойын бай, сосын жақынан айырылды тағы бір көріп қалды. Дем алыңыз. Дем алмаңыз. Дем алыңыз. Дем алмаңыз. Сізде бәрі жақсы, бара берсеңіз болады. Кіріңіз. Депутат мырза? Нақонай? Райхан апай? Нақонай, мен сені ойнап жүрма десем, қоймайсың ғой деді. Кешегі тірлігің анау. Біреу-міреу көріп қойса не болады, а? Ұят болмай ма? Менде нең бар сенің? Көріп қой ауылда бойдақ қыздар. Тиіспейсің бе соларға? Сенде нең бар еді? Байың рахатын көріп, бақытты болшы. Міне, мұна қомытта жатады. Тошын жүрді ма? Иә. Баған аға қыз ғой. Е? Нақонай, мен алдама. Сенің ғой, мен алдайтын болсаң білесің. Сосын арамызда ғана қалсын, жарай ма?
жақында жеңгелі боласың, Әкінай, жеңгелі боласың, Кешір католик, Кавказский пленница. Ай, ана біздің Нәкінай қайда жүр? Күні бойы көрінбеді ғой өзі. Білмеймін де көрмедім апа. Келетін шығар, бір жіп қояды дейсіз ба соны? Ай, сол балаңыз бар ғой. Біреуге ғашық болып жүр ау деймін. Бір түрлі жота. Е, қорада көрген ба ғана? Қойлардың жүнін қырқып жүр бе? Қойға ғашық емес шығар енді. Айтпақшы анау, аяру әлі келмеді ме? Звандап білінші ме? Е, білші. Алло? Ә, Медбике қыз? Ой, баяу, сен небеле-беле? Күргі сұтқы жұмыс дейін деп келдің ба ауылға? Қой, мемлекет саған бәрі медаль тақпайды. Қайт еге? Апа мұайымдап жатыр сені. Я-я. Жарай, жақсы. Келе жатым дейді апа, кеп қалар қазір. Осы қыз маған қатты ұнап жүр. Қойыңыз? Я. Әй, Нәкінай дейім. Нәкінай дейім. Ауылпы. Қышы бер, той, сен ақ осының едейін сасын ұрлайсында жүресің. Мен бар мен телефонда. Өзің телефонды ақтырмайсың ба. Қаны жүз едейін сасына бапсың қожы. Апыра ол, жоқ етмейін деп бас. Келетін болды ма? Кім? Аяру. Күтіп алмайсың ба? Әлі барып алып келесің ба? Алып келесің ай, машинда бар ғой. Машина мен апты мүшісің ба? Бар ғой. Қой қой шайнан әлі. Білеміз ғой сен қалай машина айдайтын. Медпунк кешін столдың бәрін қиратарсың. Ой, ой, мынау. Жағында әхи атанатын құсап жүрмін ғой мен. Не қарым мынау? Үшін, саған бірден айтам, бірақ ұрыспайсың, е? Көрсе айт. Алағаның құшы батыр. Жағында ақша келетін шығар, е? Ол жұмыс деп ақша таппасам, ана қолың бар ғой. Қотыр боп, шіріп түсіп қаса да ақша келмейді ғой. Дұрыс қой енді. Алағаның құшысы ақша келет деп айтады ғой, сондай ырым бар ғой. Өмір жамандыққа жоғырайсың, шын? Жамандықты ғой, енді рас қой. Қандай успешный бизнесменді көрдің? Интервью беріп атқанда ағамына жетістікке қалай жеттіңіз дегенде Алақаным құшыбет байып кеттім дегенде естігесің ба? Осы ма айтайын деген? Жоқ. Дүшен маған жандай ысқыратыны бар чайник әперші. Ысқыратын? Иә. Мен сериал көріп отқан кезде ше, өмір ұмытып кете берем. Сол кезде ысқырып шақыратын мені қайнап атқан кезде. Өзің ырымға сенетін адам екенсің. Ол үйде ысқыруға болмайды ғой, ақша келмей қалады ғой. Қандай адамсың сен? Е, болмаса шайнегін қайнаған кезде өзім ысқырып шақырам. Ақша жоқ оған, қойшы. Қойшы, өмір, бірден айтсын, бірден айтсын. Бірден айтсын, бірден айтсын. Сен бар емес пе? Сол шайнекті әперсенше, 8 мартта саған өкпелеп қалғанымды ұмытып кетемін. Ұмытып кетесің ба? Иә. Онда 8 мартта ренішіңді ұмытасың. Сосын туған күніңе осы шенек подарка, жаңа жылға да осы шенек подарка, 25 жылдыққа осы шенек подарка. Жалпы бір жылдың ішінде қандай мейрам бар осы шенек бәріне есептесіп сөйлейміз. Ойбай, ондай болмайды да ол. Ондай болмаса, амақ қойшы. Мақұл. Әбересің ғой, ә? Болды онда, әберемін. Одан кейін ақша сұрамаңдаршы менен. Жағынан сол. Аяру, ақыр бір күйеуге шығасың. Енді сендей қызды келін қылғысы келетіндер көп қой. Бірақ алыстан іздеп қайтесің, осы ауылдан біреуді тапсайшы сен. Небір әдемі жігіттер бар. Айтсаң, тауып алдыңа тізіп алып кеп қоям ғой. Онаған шығар біздің ауыл.
Күлпаш! Күлік! Келіндер тез! Тұншыдық па не болды? Түу, бізді. Қазір, отыра беріндер. Аңа ес, таңды. Не болды, апау? Аяру, не ғой, өткенде есіме түсті. Бағана сен не аптастан сәді деп атыр деймін. Өткенде айтып атыр екенсің ғой жаңа ағаң. Оға шықылығым үшін ренжіме. Біз әзілдей береміз ғой, ана. Таксист болғаннан кейін әйтеуір адамдармен. Сонан ау. Жеңгеңе католикке айтпай ақ қой. Дұрыс түсінбей қалам, әйел адам ғой енді. Жарайды аға. Арамызда қалсын деп жатқаным ғой. Ата, ондай бір жаман ойым жоқ. Рахмет. Арамызда қалсын деп жатқаным ғой. Көрінді? Қанды күшті. Түк! Қайран жастық шарт десейше. Мағара, ма біздің дүйсен екеміздің алғаш кездескенде үйленген кезімізді түсіретініміз. Шиғы ол шашты кіреп, ой ба, жап-жас жаным. Католик, бен кеп көйтші. Қазір! Ол тез апам шақырып жатыр. Ой, бәсі көре беріміз. Шынды менің ана не кезімдер оқушы кезім. Қаз келем. Қорқып атырым мен. Аузыңды жақсы қорқат, басың неге келесің? Ой атасың жетті. Братан, қыздың бөлмесі осы екен. Түсіндім ау. Осында осы жақсы. Адамдар ойлады. Жексен? Қалай жаң? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ойбай ау, ремонт істейміз деп, үйіміз деп, сенен айлы қалып қорсын. Кеп тұрмайсың ба, аңда санда. Түріңді бұт қалатын болып қой. Ау. Айде, айде, айде. Болды, әрине. Болды, болды, болды. Қарашы. Адамдар ғой ау. Жегіттер. Бәрі жатқан соң бұрайын алып келеміз. Жәрең ау. Сөйтек үш кеттік. Әзірше кеттік. Кеттік, бірегі ұсталып қалмайды ғой. Білмейін. Тыңдаш, өдеп, мен қазір сенің бетіңді ашам егер айқыламайым, шуламайым деп өдеп өсін. Айқыламайсың ғой? Ашында шеттеді. Жеңше? Жеңше? Нау жүрсіз? Аяры қойды. Жәдігер? Ой бай, сұлтан! Мен дүйістеп жүрсін дүйсіз, Иван ашып қағамадым, зәрі үшін алдымдар ғой. Аяруды алып қашып барасым деп ойлап тұрмын ғой мен жеңше. Сендер аяруды ашып алып қашан келіп жүрсіңдер ма? Ой бай, ек кес... Аяруды алып қашқылайын келіп жүр ма? Ой, ек патсан сенің. Қызды көт
бере алмай жүр. Сендер алып қашу нетем дедім. Дүйсенге айтып сендердің бытыштарын шығарамын мен. Ой, жеңше, айтпаңызшы. Айтам. Айтпаңызшы, жеңше. Кетті, жеңше, кетем. Конечно, қыдамыз, давай так, магазинге барамыз. Үй жаққа шы, жеңше, үй жаққа барып тұстайық. Я, мен ашпа, давай магазинге так. Икан, давай. Айтпайсыз ғой, жеңше. Өрем, қандай гүл мороженый. Давай. Ой, жақсы болды ғой сендерді. Бір ай айтып жүрем. Көреміз қазір поведениелеріңе қарай. Каталог. Әй, каталог. Каталог? Жынды мамын оғайды кеткен. Каталог? Диван астына кіріп ұйықтап жатыр ма, немене бел? Әй, каталог. Түн ішінде ойнап жүр ма, не істеп жүр ма? Ережесі ашып тұр. Әй, каталог! Ағатын жынды болайын деген шығар. Түн ішінде. Содан? Жаңа, маған бітіп қалады. Мен бүйтіп алып қашпасам болмайтын болады, мен сені ұнатып қалдым. Бетімді ашсам ой байламайсың ба, айқайламайсың ба дейді маған. Мен бұдан басқа амалым болған жоқ. Енді қайтем алып қашып кетпесем болмады, сізді сүйіп қалдым дейді ғой. Бүткіл 26 жыл бойы жаттаған сөзің. Ой ба, айтпаны, ана орамалдың ішінде тұрып алып қысым ғой мен. Аш қалған еді. Көзі панкі ғо, жүйшісіз, ауып жүрсіз деген аң. Айқысының тілі байланып қаған жоқ ма, қорқтан ма? Сізіне тапқан екесін дедімді мұнан, бәрін алдыру алдым ғо. Тұрсыздап сізге, таң азанымен тортпен шай іші бірақ атпап қалды. Рахмет, әй, каталог, қолым жүре бесін. Қажын кейін отырып, шайынен ішеріміз. Бір қызық бапты айта жүретін ауылда, біраз уақытта Іс шалар ғой жастарын. Үйіне дейін адиалды ашпай апармай ма? Бүгін қалыңмалсан ағып отырады. Жәдігердің нөмері бар, тағы звондап көрейін ба? Ойбай, не істейсің? Алып қаласын шар келсін. Әй, бара бер, артынан қуып барамыз. Құдағи боп, апам екеміз. Әй, аяру, абайламасаң біздің ауылдың жігіттері жаман. Ой, қоймай. Айтам ғой, әй, бізде өзіміз ше боп жүргеміз кезінде. Қалай кеп қағанымызды білмей қалдық. Уайымдама, аяру. Бүгіннен бастап мен жаныма жатасың. О, жақсы болып тұр, енді ешкім тиіспейді. Ой, апа, сізді мен құсап алып қашып кетпесін да. Иә. Ой, апа, менің ақ қасыма жата берсін, мен ақ қарап шығам. Сен өз өзін жоғалтуымен аман есен жүрш. Әй, мықты болса, менімен бірге алып қашып көрсін, қалың малы жетер ме екен. Аяруға, теңгемен сізге сонымен әкесіше қалың малы. Жетіп қалады ау. Әй, Накодай, не болды астырайынымыз? Ей, жан, уайымдама, сенің қасында мен жатам. Бер жұп тұр. Алзай, алзай. Әй, мен шоколадым қайда кеттің әжет? Сонымен кім-кім қасына жататын болды? Жалғыз жатуға қорқып қалдық қой. Айлан, мен онда дүйсен жатпадым да қыздың қасына. Әй, дүйсен жатушы. Қорқпаңыз, Айыр. Саламатсыз ба. Мен кешегі жағдай үшін кешірім сұрап келдім. Бір түсініспеушілік болды. Кешіріңіз. Мен сізге алып қашып кететін доп, или бір зат емеспін, гүліңізді алып кете беріңіз. Жо-жо, аяру ашуыңызды басыңыз. Гүл қала берсін, мен өзім кеттім. Тағы да кешірім сұрайым. Алло, Өркен, қалайсың? Шайға тойып қала бөретін ұлтық қой, тамағында кесей. Қой, аппен, сіп қалған шығар. Күйген шығар бұған дейін. Алло, кеп қалдың ба? Қазір шығамын. Кешіріңіздер, а?
қайда кетті? Ана ауылдың жігіттері алып қашқалы бері кешел бері көңіл күйі болмай жүрші. Дәм настроение жоқ. О, оңбаған. Ишак Карамурский, Притон Джао, японский тау. Кімді айтып жатсын? О, Бегежанды айтып отырмын. Бегежаның кімді? Жәдігерді. Сонда сен ба Төлеген? Төлегеннен қай жеріміз кеме? Ракунай, Төлегеннен барлық жерің кем ғой сен. Төлегенмен шай ішіп жүргенде сөйлейсің ғой. На самом деле Төлегеннің қандай екенін білмейсің ғой? Төлегеннің қандай екенін білмесем де сенен артық екенін білемін, Ракунай. Қой ей, менің баламнан Төлеген садаға кетсін. Оның несіне аласың? Не болды, ай, тыныштық па? Не болды? Бұлай болып тұр, апа, Күрпаш. Айару үйден кетейін деп жатыр. Тыныштық па? Не болды, кім тиісті? Ешкім? Аяғыда жүріп жүрген жігіті бар емес па? Сол келіпті Айаруға. Өзінің жігіті ма? Иә. Сол ауылға алып кетеді екен. Жұмысшы? Жұмыс дүние қылып, бастысы отбасы емес па? Бұрыннан жүріп жүрген жігіті бар екен ғой. Сол бүгін айтыпты, ана қай біріңді алып қашқанды естіген ғой. Соны уайымдап, қой ауылды алып қашқанша өзім алып қашайын деп, бүгін ауылға келін болып түсейін деп жатыр аяғы. Түү, бүгін ба? Иә. Құтты болсын, қандай күшті. Маған бір жақсы бата беріп шығарып салсаңыз апа. Енді біз мынау жақсылық, бақыт тілегінен басқа не дейміз? Ал, барған жеріңде бағыңды ашсын. Еліңнің инабатты, ибалы жақсы келіні бол, ата-анаңа жаман сөз келтірме. Қосағыңмен қосағарып, бақытты бол шырағым. Оу, мен Аллаху Акбар. Иә. Айналай. Жақсы, мен жүрейін. Жақсы, айналай, жақсы. Жолың болсын. Үйге келіп тұр, күйеуіңмен кел. Иә. Әрқашан күтіп аламыз. Иә. Келін қылып алатын десек болмады ғой, Накондайға. Қой. Жылағаныңыз не? Махаббатты құрбан болып барадым апа. Қой. Ай сайын үсіп құрбан боласың да отырасың сен. Жүрегім. Әй, жүрегің мына жақта ғой. Қағай разыңызды. Жарығым ол сол жарығым ол. Әй, қыздар өзі келеді саған. Жылама, ренжіме, жылама. Әй, өгіз. Ана махаббаттан әбден қайғырып болсаң барданы жерді аудар енді. Қайдағы жері? Адамның жүрегі ауыр өліп барады. Қандай жүрегін жұмысың үстіне болды, кетті аяғың. Қош ей, бүгін айтпаш жұмысыңды.